Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Бұл хабарға тағдыры тартымды, өмірі қызық, көргені көп, бізден жасыратыны жоқ адамдар қатысады. Олардың өзі туралы, өзге туралы, өмір туралы, қоғам туралы, адам туралы, заман туралы айтары бар. Олай болса, айтарын айтқызайық. Эфирде түнгі сұрақ бағдарламасы. Алдымен хабарымыздың бүгінгі қонағымен таныс болайық. Төрәлиев Сағыныш Көшербайұлы, белгілі дәрігер, денсаулық сақтау ісінің ірі ұйымдастырушысы, КСРО денсаулық сақтау ісінің үздігі. 1953 жылы Маңғыстау өңірінде дүниеге келген, 1970 жылы Маңғыстау ауданы Шетпе ауылында орта мектеп таяқтап, 1976 жылы Ақтөбе мемлекеттік медицина институтын бітірді. 1977 жылы Орал қаласындағы облыстық ауруханада ішкі аурулардың интернатурасынан өтті. 1977-79 жылдар аралығында жолдамамен Орал облысы Орда аудандық ауруханасында ішкі аурулар дәрігері бас дәрігердің орынбасары болып қызмет атқарды. 1979-1994 жылдары Маңғыстау облыстық ауруханасында әдістемелік ұйымдастыру бөлімінің дәрігері, гастроэнтерологиялық бөлімшенің меңгерушісі, бас дәрігердің орынбасары қызметтерін атқарды. 1994-2002 жылдар аралығында Маңғыстау облыстық ауруханасының бас дәрігері, 2002-2005 жылдары Маңғыстау облыстық денсаулық сақтау басқармасының бастығы, 2005-2009 жылдары нөмір 2-ші Ақтау қалалық емханасының бас дәрігері қызметін атқарды. 2009-2012 жылдары Маңғыстау облыстық ауруханасының бас дәрігері, 2012 жылдан бері Интертеч Қазақстан денсаулық және медициналық сақтау корпорациясының Маңғыстау облысы бойынша бас директордың орынбасары. Сағыныш Төрәлиев 5-ші шақырылған облыстық мәслихаттың депутаты, Нұр Отан партиясының саяси кеңесінің мүшесі, партия жанындағы денсаулық саласындағы сараптама тобы жетекшінің орынбасары, Маңғыстау облыстық қоғамдық кеңес мүшесі, Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл медальдарымен 2005, 2011, 2015, 2021 жылдары Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл медальдарымен 2005, 2011, 2015, 2021 жылдары Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың алғыс хатымен марапатталған. Денсаулық сақтау ісіне қосқан үлесі үшін Денсаулық сақтау министрінің төсбелгісімен Денсаулық сақтау министрлігінің облыс әкімдігінің облыстық денсаулық сақтау басқармасының құрмет грамотасы алғыс хаттарымен марапатталған. 2014 жылы партияның белсенді қызмет үшін төсбелгісімен марапатталған. Құрмет орденінің иегері, үлгілі жанұя басшысы, ұлы қызы, бірнеше немересі бар. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі хабарымыздың қонағы өлкемізге белгілі дәрігер, медицина саласының үздігі Сағыныш Көшербайұлын шақырайық студияға. Қош келдіңіз. Түрлетіңіз. Сағыныш Көшербайұлы, бүгінгі хабарымызға келгеніңізге рахмет. Мына уақытыңызды бөліп, жалпы өзіңіз жаңағы ауылды жерде туып өскен, сіз ауылды жерде туып өскен бала қалай медицинаны таңдады? Әлде бір нәрсе әсер етті ме өміріңізге? Енді жалпы ол медицина таңдау жағынан ол есегірінген деген кейінірек сондай сезім пайда болды. Ол соңғы кезде пайда болған сезім артынан мен егер шынын айтқанда анамнан ерте қоштасқанмын. Ол кісі мен 3 жасымда бір аурудан қайтыс болып, содан кейін ол уақытта мен өте кішкентаймын, 3 жастамын. Соңғы жылы есейген уақытта сол әртүрлі аналар жайлы, апалар жайлы, аталар жайлы әңгімелер болады. Ана кісі ауырды, ана кісі былай қылды деген әңгімелермен сондықтан бір өзім ой келді өзіме. Осы ауыратын тұрғысынан кісілер қалай көмектесуге болады, дәрігерлер соған көмектеседі ма деген сондай пиғылда болып, сол мектеп бітіріп жатқанда мен сол ойға тоқталып, сол медициналық институтқа түсуге бекем әбден ойыңыз толық
толкан кезде, сол кезде шешим кабылдадыңыз. Ойым толкан кезде сондай шешим кабылдадым. Өзіңіз енді мынау Маңғыстау облыстық ауруханасының бас дәрігері болып, ең қиын кезеңдерде жасадыңыз. Анау ол кезде бюджет те шамалы. Ол кезде мына жаңа техника, технология да аздау. Және мынау науқастардың тамақтану мәселесі де өте күрделі болды. Және дәрі-дәрмектің мәселесі күрделі болды. Сол мәселелерді қалай шештіңіз? Иә, ол 1994-тен бастап 2002 жылға дейін сол облыстық аурухана бас дәрігері болып қызмет жасадым. Әрине ол өте ауыр кезең болды. Мен әлі күнге дейін есімде, сол тағайындалған күні мен кабинетке келіп тұрғанда бас бухгалтер Пак деген көптен жасайтын тәжірибелі бухгалтер, мына облыстық денсаулық сақтау басқармасында да бас бухгалтер жасаған, сол бірінші сол бойда кіріп маған, құрметті бас дәрігер, бүгіннен бастап науқастарға біз тамақ бере алмаймыз деп. Сонда мен қалай дегенде, енді оған дейін де білемін ғой, енді орынбасар болып жүргенде тапсырылған барлығын. Сол бірінші бас бухгалтердің айтып отырған әңгіме содан басталды. Тамақ бере алмаймыз десеңіз, уже тамақ беруге науқастарға қарызым жоқтығы есептеледі ғой. Сондай қиыншылықтан басталды. Әрине ол уақытта мына дәрі дәрмекпен қамтамасыз өте қиын болды, себебі қарыз жетіспейді. Ол оларды алмастан бұрын мына науқастардың да наразылығын туғызды ма? Наразылығын туғызды, әр жерден туғызады. Енді олар да бәрі де түсінеді ғой, жалпы жағдайдың қиын екенін, қай жерде де болмасын, тек қана медицина саласында емес, басқа жерлерде сондай, білім саласында да әлеуметтік жағдайлардың бәрі ол уақытта қиын болды өте. Сол уақытта әртүрлі қиыншылық болды, бірақ енді соған қарамай біздің ұжымымыз өте жақсы, кадрларымыздың барлығы өте жақсы сплоченный жұмыс жасап, енді әртүрлі сондай қиындықтан шығуға тура келді. Біріншіден бір момент айтып кетейін десем, ол дәрігерлерді қамтамасыз ету өте қиын болды, қаржы жетіспейді. Барын аламыз, барынша үнемдейміз, жасаймыз, бірақ сол уақытта мына ерітінді дәрігерлер мына капельницаға құюға, система құюға, реанимацияға өте қатаң науқастар түскенде солар жеткіліксіз болды. Сонда мен сол қиын жағдайдан шығу үшін әрине ең бірінші мәселе сол дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету. Сондықтан мен мына бірінші этаждан кейбір мынандай бөлмелерді алып, бостау тұрған бөлмелер бар облыстық ауруханада ғимаратында, соған мен 3-4 кәсіпкер мына аптекалардың зауешілерін шақырып бастықтан, осында осында мына помещение арендаға сендерге берейін деп едім деп әңгіме айттым. Олар кішінің көңілімен келісті оған. Оның мен аржанды ойынын прям бергім келіп тұрған ештеңе жоқ. Соларды арендаға бер, оларды иә олар дәрі дәрмек пен оларды барлығы жақсы, амалын табу керек болды. Иә, жекеменшік оларда болады, олар қалай болғанда алады өздеріне. Ал арендаға мен берсем, любой уақытта қалай болғанда олардың арендасы ақшасын мен бере аламын ғой артынан. Бірақ сол моментте бір сондай өте тығыз жағдайда, реанимацияға мысалы керек болатын жағдайда, мен соларда тұрған дәрі дәрмектерді, растворларын, глюкоз дейміз, сөйтіп шешім таптыңыз. Сөйтіп алуға тура келетін болғандықтан мен дәрігерлерге айттым, түн ішінде кешке жақын сондай шұғыл жағдаймен түскен, экстрен деп айтамыз ғой біз, шұғыл жағдаймен түскенде сонда сол уақытта аптекалардан сол дәрілерді аласыз, олар артынан арендасының ақшасын төлегенде біз оларға қайтарамыз. Сондықтан сондай бір лекарство, дәрімен қамтамасыз етудің бір жағдайлары сондай болды. Сондай әртүрлі жұмыстармен айналыстық, қиында болды, бірақ сол қиыншылықтан әйтеуір көптеп көмектесіп сол шықтық қалай болғанда. 98-99 жылға дейін өте қиын болды. Мен сол 7-8 жылдың ішінде қиыншылықтар болды. Сол уақытта жаңағы фонд помощь деген де болды арасында, онда да ақша жетіскен жоқ. Вот 98-99-да тек жұрттың жалақысын уақытында беріп бастадық. Қызметкерлерді айтып отырған қиыншылық жағдайыңыз деген бір екі жаңағы тамақпен қамтамасыз, дәрімен қамтамасыз, просто бір жағдайын айтып отырған, жалақы қалай шештік деп. Жалақыңды жағдай сол 98-99-ға өте қиын болды. Аздап аздап беріледі, кешігіп беріледі, бірақ дегенмен сол біздің ұжымдағы дәрігерлердің барлығы, медицина қызметкерлерінің барлығы оның бәрін түсіне біліп жұмыстарын жасап ары жалғастырды. Қиындық кезден сөйтіп өттіңіз. Сөйтіп өттік. Ол тек жаңағы бір екі жағдайды айтып отырмын. Жалпы қиындық әрине болды, бірақ енді сәпсем ойықтан анауына шығып қалған деген емес, барымызша сол жұмыс жасап шештік. Ол тек қана бір адамның қолында тұрған емес, бүкіл ұжым болып барлығымыз
Сөйтіп, мына мұнайшылар да көмектесті біраз. Сондай жағдаймен шықтық. Әйтеуір ел болып көптеп көлемде. Иә, көптеп көлемде шықтық. Ол тек қана менің бұл нем емес. Бүкіл ұжымның, қасымда жүрген әріптестерімнің, жалпы ұжымның барлығының сол бірге, иә, біріктіріп сол топтаса жұмыс жасап сөйтіп. Түсініктің бірліктің арқасында. Иә, бірліктің арқасында сондай қиын жағдайдан шықтық. Ал енді өзіңіз мына дәрігер ретінде тәжірибеңізде әртүрлі мәселелер болған шығар, мысалы, өте қиын жағдайлар болды ма? Сондай науқастарды күрделі сәттер болып, соны қалай болса да сол адам жанын сақтап қалу оңай емес қой. Сондай сәттер болса айтып бересіз бе? Әрине қиын жағдайлар болды. Ол олақта мен практикалық дәрігер болып жүргенде, мына олақта мына облыстық аурухананың бөлімшелері әр жақта болды. Мысалы, мына неврология бөлімшесі, лор дейді. Әр жерде. Ана иә, көз дәрігерлері олар мына темір жолдың ар жағында поселокта болды. Мысалы, гастроэнтерология деген бөлімше облыстық аурухананың Өмірзақ поселкесінде болды. Сонда мен бірінші осы Ақтауда жұмысты бастағанда сол гастроэнтерология бөлімшесінен бастадым жұмысты. Как врач гастроэнтеролог болады. Сол уақытта әрине ол практикалық дәрі болғаннан кейін науқастардың бәрімен. Бұл гастроэнтеролог деген бұл асқазанның дәрігері. Асқазан, иә, бауыр, өт жолдары, ішек жолдары, іш құрылысы. Иә, өңештен бастап сол іш құрылыстардың бәрі түгел қаралатын мамандық. Сол уақытта сондай бөлімше ашылып, Өмірзақта жаңа қиындыққа байланысты айтып отқаным. Ол уақытта қиындықтар болды, науқастардың өте ауыр науқастар болғанда қалай шығару керек мына сондай жағдайдан деген әртүрлі қиындықтар туады. Бір екі случайлар бар, мысалы, оны мен атын айтпай қояйын. Бір дәрігердің жолдасы бауырымен бұрын ауырған, өте қатаң жағдайда түсті, қиналған сол уақыттарым бар енді. Қасымда дәрігерлерім бар, жақсы, Герлих Сансаныч деген, Джулиет Анатолий деген дәрігерлерім бар. Бірге бәріміз жұмыс жасадық. Оларды олақта мен сол бөлім меңгерушісі болып жасадым. Сонда жаңағы екінші науқас өте қатты ауыр болды бауырда. Енді шынын айту керек, уже өлім қақының алдында тұрған адам. Соған барлығын қарап, ақылдасып, өйтіп, ана гормон деген преднизол деген препарат бар. Соны үлкен жоғарғы доза менен жіберіп, енді өте қиналып жатқан жағдайда сондай ауруларды сондай қиын жағдайда шығарды. Тәуекелге бару ғой, иә? Иә, тәуекелге бару. Ол сөйтіп шығарған адамдарымыз, ол мен мақтанып отқан жоқпын. Қазір жұмыс жасап, осы аман есен барлығы бар. Жаңа сіз қандай қиын жағдайға тап боласыз дегенде, дәрігердің қиын жағдайы сол өте ауыр науқасты сондай жағдайдан шығару болып есептеледі. Ол тек бір случайға айтып отқан, ондай көп болады. Дәрігердің басында көп болады. Сағыныш аға, мына өзіңіз енді медицина саласында көп біраз тәжірибеңіз болды. Сөйтіп жүрген кезде сізді облыстың денсаулық сақтау басқармасының бастығы қылып тағайындады. Ол кезде енді белгілі бір аурухананың бастар керек емес, кішкене қолыңызда ұзарған шығар. Қандай түйткілді мәселелерді шеше алдыңыз медицина саласында? Ол уақытта енді ол басқарма болғаннан кейін, ол бүкіл бұрын тек қана бір ауруханада жасасам, ол уақытта басқарма болғаннан кейін бүкіл облыстағы бірлік медицина мекемелерінің жұмысын қадағалау керек. Солардың жұмыс жасауының барлығын байқау керек, қадағалау керек, жұмысты жүргізу керек, ұйымдастыру керек. Ауылдық жерлер бар, басқарма амбулаториялар бар, аудандық ауруханалар бар, аудандық емханалар бар, тіпті медпункттер, фельдшерлік пункттер дейді, барлығы бар. Соның барлығымен айналысуға тура келеді. Себебі басқарманың жұмысы өте күрделі. Мына облыс денсаулық басқармасының жұмысы өте күрделі. Әрине ол барлық уақытта сондай ғой. Сол уақытта ол уақытта да заман қарызының бірақ тапшылығы байқалады. 2002 жылдар, 2003, 2004, 2005-ке дейін мен сонда жасадым. Сонда кейбір шешілетін мәселелер, олақты мына облыстық мәслихатта сессия болғанда, соның алдында біз қаржының жетпісімен байланысты, я болмаса мына ғимараттардың жаңағы өңдеу жұмыстарын, күрделі жұмыстар жөндеу жайлы сұрақтар, мәселелерді қойып, қалай болғанда сол сессияларда шығып, сондай мәселелерді қойып, қалай болғанда қаржыға көмектесу жайлы, сол жайлы көптеген жұмыстарды атқардық. Сау болсы, мына облыстың мәслихатының депутаттары көп көмек жасады, әкімшілікті көп көмектесті, қолдарынан келген. Сондай қиын жағдайлар болды. Әрине, одан кейін мамандар дайындау керек болды. Оларға да жан жаққа жіберетін қаржы керек, әртүрлі жағдай жасау керек. Оқыту керек. Баспана беру керек деген сияқты. Ондай қиындықтар көп. Біліктілігін арттыру керек. Біліктілігін арттыру керек деп.
енді әр түрлі жағдайда олардың бәрін енді шама келгенше сол жұмыс жасауға тура келді. Тамаша. Енді Сағыныш аға, мына өзіңізді енді көпшілік таниды ғой, енді өлке тұрғындары. Өзіңізді қоғамдық жұмысқа да көп араластыңыз, медицина саласында жаңағындай дамыттыңыз, депутатта болдыңыз. Осы сіз мына өлкеміздің белгілі азаматтарымен жақсы достық қатынаста болдыңыз және әлі күнге шейін сондай достық қатынастасыз. Жалпы достық деген не сіз үшін? Енді осы өлкеде дос ағаларымыз мына бірге жасаған мына әкімшіліктен бастап, мына медицина саласындағы әріптестеріміз, ана институттан келген мен достарым бар, жақсы дәрігерлер Ақтөбеде жасаған осындағы жолдастарымыз. Соның ішінде ең өте жақын, өте жақында жан досым деп айтуға болады, мына Қорғалбек Келжанов деген досым. Ол кісі осы біздің Маңғыстау басшылардың бірі болып жасады. Сол кісімен өте көп жылдар бір дос болып келдім. Әлі сол достығымыз жалғасуда. Ал достық дегенді мен әр адамның қуанышына, қайғысына бөлісетін, керегінде ойнап күлетін, қиын жағдай түскенде или бір күрделі мәселе болғанда ақылдасатын, қасында табылатын адамды мен дос деп есептеймін. Өте тамаша. Енді Сағыныш аға, сіздің бір ерекше бір қырыңызды білемін. Сіз бір өнерге жақын адамсыз. Жалпы бұл өнерге жақын болуыңыз жағдай тым өте тамаша әндер айтасыз. Бұл да бір осы медицина саласына байланысты бір терапияның бірі ме? Енді қалай ойлайсыз? Адамды әнмен емдеу деген сияқты. Е, ол енді бұрыннан да мектепте оқып жүргенде, 4-5-6 класстарда сыныптарда біздер жаңа домбыраға үйреткенде сол кішкене соған құштар болып мен сол домбыраға үйрендім. Соңғы жағында осы 9-10 сынақтарды мына шетпе поселкесінде Орын Құлсарайып деген ағамыз біздің. Сол кісінің жаңағы бастауыменен үлкен көп өнерпаздың ұстазы болған ол кісі. Өнерпаз оркестр құрылып, сол жақта сол домбыра оркестрінің составында бірге жүрдік. Сол жақта міне оркестрде ойнадыңыз. Оркестрде бірге ойнадық составында. Осы Ақтауға, Порт Шевченкоға барып концерт қойып фестивальға қатыстық. Сосын сол уақытта өзі кішкене мына музыкаға, әнге көңілім құштар болды. Содан бастап анда-санда қолым дегенде сол әнге, музыкаға кішкене құштар болды. Институт оқып жүргенде сол ансамбльдің арасында тиіп қашып ойнап бірге жүрдік. Мына облыстық ауруханаға келгенде дегенмен өнер адам жанын емдейтін бір тәсіл ғой бәрібір. Сондықтан иә, оны енді жоққа шығаруға болмайды. Әдемі әуен, ол әуен адамның жаңағы еміне септігі тиеді деп есептеймін. Себебі жақсы әуен, көңілді әуен, музыка ол қалай болғанда да положительный эмоцияға алып келеді. Ол деген сондықтан даже кейде еститін шығарсыз, әдемі қылып жаңағы есітіпті Димаш Құдайбергеновке бір сондай ауырған адамдар айтқан, содан кейін ауруынан таза деген сияқты сондай әңгімелер айтылады. Ондай да бар. Сондай оның әуен, әдемі әуені, музыканың қасиеттері бар деп есептеймін барлық уақытта. Байқайсыз ба, кейде сондай жақсы әдем ән естілгенде, әуен естілгенде көңілденіп күліп сөйтіп отырады. Ол деген адамның мына нерв жүйесіне положительный влияние етеді де, сондықтан ары қарай ол септігі тиеді, аз да болса септігі тиеді деп есептеймін. Терапия деп айтып отырсыз ғой, сол терапияның аз медицина мекемелерінде көбінесе мысалы жағы әртүрлі ем жасағанда жақсы әдемі әуен қойып қояды. Сол бір әсер ететін бол деп есептеймін. Ол әсер етеді. Енді өзіңіз мынандай өнеріңіз бар екенін білеміз. Тағы қандай біз білмейтін өнеріңіз бар? Қандай хоббилеріңіз бар бос уақытта айналысатын? Мен бос уақытта енді сіздің футбол ойнайтыныңызды білемін. Аха. Бос уақытта мен көбінесе сол жаңа әуен, музыка тыңдаймын. Ыңылдап, саздап ән айтып отырамын. Қосылып айтасыз, иә. Кейде тіпті бір өте жақсы әуен болса, мен соны музыкант жігіттер соларға қарап кейде әуен жазады, ән жазатыным бар. Енді тұрақты ән айтпаймын да, бірақ тиіп қашып сондай өнерім бар. Ал енді футболға келетін болсам, мен асау қатты футболға не болған жоқ, бірақ мына облыстық ауруханада керемет осы жігіттер болды. Спортсмен жігіттер кәдімгі футболға құштар, команда болды. Соны мен жаңағы
o bas dergeler organında bana akıllı bütçet var o. Sondan bölüp, zaldarı davet edip, onlara form alıp verip, onların beri bilet. Ona suretler varlığı var. Form alıp verip, Brazilya'sı form alıp verip, onların varlığına yani külüp. Sondan Serena buna kalalık nelge jarıslarına katısıp, her türlü ikinci orındarda o futboldan alıp verip. O kolektiftin o zaman sonunda bir futbol manyası. Sonra ben özümce yani kömeğimi jasadım. Başlığı sevindi. Ya dürüst, el de, el de aynalsasın o. Aynalsam, az mız. Asiye. Mına, jalpende, jalpağa belgülü, medicina salasını tañdağan jağı, dərger, kızmetkerler öte qayırımdı, meyirimdi jandar ekenin bilemiz. Ütken olardın tıpta mamandığı oqıydın da sol meyirimdilik pen qayırımdılık koy. Jalpa, jan jağınızda, nemese karamağınızda adamdarga kömektesu, nemese qayırımdılık jasau jumıstarına kalay atsalısasız o? Енді ол біріншіден мен өзімнің жаңа мамандығым дәрігерлік мамандығым. Соның өзі біраз әсер етеді. Себебі ол адамға кәсіби парызың. Кәсіби парызым менің. Парыз деп есептеймін. Себебі ана науқасқа қалай да көмегім тегісім келеді. Қалай да себебі кейде тіпті өзің соның орнына қоясың мысалы. Осындай болғанда қалай болар екен деген сияқты деп шама келгенше соған көмектесуге тырысам, ол менің парызым деп есептеймін. Өте дұрыс. Жалпы енді өзіңіз қоғамдық жұмыста да осындай қайырымдылық шараларымен айналыстыңыз ғой. Қоғамдық жұмыста да айналыстыңыз. Қоғамдық жұмыспен көп айналысқаныңызды білеміз. Ал енді сіздің ойыңызша әр адамның адамгершіліктің ең биігі қандай деп есептейсіз? Адамгершілік аманшылық деген ол қаталдықтан гөрі жаңағы жақсылық сыйлау қағидалары. Мейірімділік. Мейірімділік, иә. Адамгершілік ол адамгершілік ол жақсылық жасау, адамға көмектесу, сол адамгершілік есептеймін. Тазалық, сосын барлықты сосын ашып адамға көмектесетін адам адамгершілік байланысы деп есептеймін. Мысалы, қарапайымдылықты өте жоғары баға деп есептейсіз. Қарапайымдылық өте жоғары баға. Ал біреулер қарапайым болуға болмайды, себебі қарапайым адамды ақымақ деп есептейді айналадағылар деп айтады. Ол мен келіспеймін. Себебі қандай лауазымда болмасын адам, ол барлықта қарапайым болады деп есептеймін мен. Мысалы, болу керек дейсіз. Мен өзімді айтпай қояйын, жалпы қарапайым азаматтар көп. Олар қарапайымдан көрінеді. Қандай лауазым жүрмесін, барлығы қарапайым болады. Қарапайым болған сайын ол адамға жағымды болады деп есептеймін барлығында. Себебі ол кісіге оның бөлек өзгешесі айтып отырмын, жақсылық тілеу қарым қатынастары ол адамгершілікке жатады. Ол құнды, адамның сондай құндылығы. Ал өзіңізді баймын деп есептейсіз ба? Мен өзімді бай адам деп есептемеймін. Себебі ол байдың да әртүрлі түрі бар. Материалдық бай болады, рухани байлық бар. Мен сен бәлкім менде материалдық емес, рухани бай бәлкім бар шығар деп есептеймін. Енді жаңағындай медицина саласында жүрген адам ол рухани жағынан бай болуы ол заңды. Сондай емес пе? Оның үстіне өнермен де айналсасыз. Бәрі де заңды орында. Мен рухани айлығым бәлкім бар шығар деп есептеймін. Өзіңіздің бала шаға, мына ағайын туыспен қарым қатынастарыңыз қалай? Себебі оны сұрап отырған себебім, мысалы, адам басшы болғанда ағайын көбейіп кетеді. Анаған көмектес, мынаған көмектес деген сияқты. Сондай кезеңдерде қандай болды қарым қатынасыңыз? Жоқ, қарым қатынасым қалай болды бұрыннан да. Солай жалғаса берді. Әлі күнге дейін жалғасып келеді. Себебі мен анау былай екен, анау былай екен, мен мынандай екенмін деп бөлмеймін еш уақытта. Ағайын тумаға да, балаларға да, қай қайсына да барлығына көмектесуге тырысамын. Сондықтан оларды сыйлаймын және барлығына көмегімді тигіземін. Барлығы қолымнан келгенше. Сондықтан мен мүмкіндігіңіз келгенше барлығына көмектесуге тырысамын. Енді мына сізді енді жасыратын жоқ, көптен танимын, көптен білемін. Сіздің бойыңызда біраз жақсы-жақсы қасиеттер, адами қасиеттер бар екенін білемін. Осы қасиеттер сізге кімнен дарыған деп есептейсіз? Мен енді бөліп жармай қояйын, мен анам менен әкемден дарыған деп айта аламын. Себебі анам ертерек кетсе де, ол кісі артынан сол көрген адамдар айтып отыратын еді. Осындай осындай еді, сенің мамаң осындай еді деп айтады ғой енді. Есегенде көбіне айтады. Ол екінші әкем жайлы да сондай, ол қарапайым адам, қарапайым жұмысшы. Сөйтіп сондай айтып отырғаннан кейін соның бәрін сараптай келе сол әкемнен де анамнан да сол жоқсыған деп есептеймін өзімді.
Ya дұрыс қой. Генетика деген бар ғой. Ал Сағыныш аға, сіз мысалы көп жылдан бері жағы дәрігерде болдыңыз, қарапайым дәрігерде болдыңыз, басшыда болдыңыз. Сол кезбен қазіргі медицина саласының дамуы қалай деп есептейсіз? Әрине, медицина саласының дамуы қазір. Біздің өңірімізді алайық дейік. Біздің өңірімізде медицина саласының дамуы жақсы. Себебі бұрын тек қана мемлекеттік мекемелер болса, мына емханалар, ауруханалар қазір мына жекеменшік мекемелер жұмыс жасап жатыр. Олар өте көп жақсы. Бәсекелестік пайда болды. Бәсекелестік бар, конкуренция дейміз, бәсекелестік көп. Бәсекелестік болған жерде барлық уақытта жаңағы сапасы артады. Мысалы, олар жекеменшіктер тек қана жекеменшік деп жаңағы ақылмен жасамайды. Олар мына үкіметтен жаңағы мемлекеттік заказ алып, сол бойынша мемлекеттік тапсырыс алып, сол бойынша медицина көмек көрсетеді. Айналып келгенде бәрібір мемлекет көмектесіп отыр. Мемлекет көмектеседі, әрине. Сондықтан мына құрал жабдықтар, оборудованиелер барын алу, күрделі жұмыстар жүргізу, басқа да шаралар және мына жақсы мамандармен шақыртып оларды үйрету, оқыту. Мысалы, қазіргі кезде, кешіресіз сөзіңізді бөліп жіберейін. Қазіргі кезде мына облыстық ауруханада опер блок деген ашылды ғой. Сол жерде бір мезетте 8 операция жасай алады деген рас па сол? Рас. Сондай мүмкіндігі бар иә қазір біздің. Оның үстіне мына 2009-лы кардиохирургия центрді біз аштық орталықты. Қазір жүрекке енді әртүрлі операцияның бәрін ота жасап жатыр. Күрделі операция жүрекке жасап жатыр. Аортаға да үлкен тамырға да жасайды. Жүрекке де жасап жатыр. Жас мамандар оқыған солардың көбін мында тартып оқытып, жергілікті мамандарды көбін оқытып, әртүрлі қызметте олар жасап жатыр. Ана жекеменшікте де, мемлекетте де жалпы медицина жан-жақты дамып келе жатыр. Әрине ол медицина болғаннан кейін әртүрлі жетіспектер болуы мүмкін. Ол бара-бара жүреді деген есебіміз бар. Ал сіз өзіңіз мысалы осы саналы ғұмырыңыздың бәрін осы салаға, медицина саласына жұмсадыңыз, соған арнадыңыз. Қазіргі кезде мынау өзіңіздің тәжірибеңіз, өзіңіздің жасыңыз бойынша артыңызға қарап, бұл саланы неге таңдадым деген өкініш болмай ма? Жоқ. Себебі мен сол өзімнің осы мамандығымды жақсы игеріп, сол ұжымға кішкене басшы болып, ол басшы болғанда тек басшы болып отыр емес, сол тағы да сол науқастарды емдеу, медицинаның саласын дамыту, халыққа көмектесу мәселені шешу болып есептеледі. Сондықтан мен ондай өкініш менде жоқ. Наоборот, мен сол керісінше дұрыс болған екен деп, мен дәрігер болғаныма осында өкінбеймін жақта. Наоборот, керісінше қуанамын. Мына кез келген мысалы маман, мысалы артист, әнші баласының әнші болғанын қаламайды. Мысалы сондай болады ғой, өзінің жүрген жолымен жүрмесе екен деп ойлайды. Сіздің балаларыңыз, сіздің жолыңызды қуған балаларыңыз бар ма? Мен жолымды қуған балаларым жоқ, бірақ қызым осы мектеп бітіріп жатқанда сондай папа мен дәрігер болайын деп едім, болғым келеді деген әңгіме айтылды. Мен көп ойланып айттым, айналайын, ол дәрігер болғанда жақсы болар, бірақ дегенменен сен басқа мамандықты да өзің ойланып қара дедім. Өйткені жауапкершілігі өте. Жауапкершілігі өте көп қыз балаға, оның ішінде және бізде оқу өте көп. Мысалы қазіргі жағдайда 7 жыл оқып, таңдау бар дейсіз. Резидентураға 3 жыл, 10 жыл оқу керек. Ұзақ оқиды. 10 жылдан кейін сосын жұмыс жасап бастайды. Ол пока маман болып қалыптасқанға дейін біраз уақыт өтеді. Сондықтан мен саржамы ойлап, ұзақ оқитын. Қызыма айттым мен. Өзің ойлан, осындай кішкене сондайлар болуы мүмкін, арзан ойлан дедім, сосын өзім. Қыз бала ана науқастың несін жүрегіне өте жақын. Ондай да болуы мүмкін. Қыз бала, әйел адамдар көп қой, дәрігерлер керемет барлығы жақсы. Бірақ мен соның бәрін ойлап, просто оған бармай ақ қой деп айтқан жоқпын да, өзің ойлан, осындай бір әртүрлі моменттер болуы мүмкін дегенді айтқанмын. Содан кейін өзінің жаңағы экономика, жаңағы бизнес, менеджмент деген сол бағытта оқуға түсіп кетті. Қазіргі заманға сай дейсіз ба? Иә, ол да керек қой енді. Дұрыс. Жалпы немерелеріңізбен қалай қарым қатынасыңыз? Жақсы. Уақыт бөле аласыз ба? Уақытыңыз жете ме? Уақыт болады. Немереге уақыт таппаса қай уақыт табамыз? Барамыз, жүреміз, ойнаймыз, жүреміз, аманшылық. Иә. Кішкентай бір
Балалары балтырсыздық болса, соған өте қынжыламыз, қорқамыз деген сияқты. Жалпы балдардың ауырмаған жақсы ғой балалары. Бірақ немереге деген енді бөлек қой қарым қатынас. Қол тисетек барып солармен жүрін келеді. Енді барлық уақытта олармен жүре алмайсың, бірақ дегенмен әйтеуір қол тисе сол немереге баруға тырысамыз. Ал енді өзіңіз мына тәжірибелі маман ретінде қазір жас отбасылар бар, балалары бар. Şükür айтыр қазір көп балалы отбасылар көбейіп келе жатыр. Оған да тәубе. Сол аналарға, жас әкелерге, жас аналарға, ана балалар ауырып қалмас үшін, бір нәрсеге ұшырап қалмас үшін маман ретінде қандай ақыл айтар едіңіз? Біз барлық уақытта айтамыз, кім-кімді, тек қана мен емес, дәрігерлердің барлығының айтатыны, мына балдарды кішкентайынан бастап, басқаларынан кейін, жаңағы қазіргі әртүрлі мына бағдарламаға байланысты балдар дүниеге келгеннен бастап ары қарай бақылау деген болады. Мына емханаларда бақылау деген болады. Мына педиатрлар деген. Ол жолға қойылған ғой. Иә, жолға қойылған енді әрине. Соған байланысты сол ұйымдастырған уақытта ана өтетін өздерінің жаңағы медициналық өтетін медосмотр дейді солар бар. Жаңағы бақылау деген болады балдарда. Мынандай жасқа деп мынандай жасқа мынандай деген. Уақытында соның бәрі. Уақытында соның бәрі қаралып тұру керек. Қаралып тұру керек, соған ерінбей уақыт бөліп. Әрине. Енді кішкентай ана болып жатса тек өйтіп біз өзіміз енді баланың денсаулығына ең бірінші жауапты әке-шешесі ғой. Ата-анаға тек анаған жүгінбей, мынаған жүгінбей дәрігерге көріну керек. Сосын самолығын жаңа уақытында сол жаңағы поликлиникаға өтетін жаңағы бақылаулардың бәрін өтіп тұру керек. Сол уақытта аурудың алдын алу деген бізде сол ауру дем дегенше алдын алуға деп қызмет жасаймыз ғой біз. Сондықтан балалардың именно алдын алу үшін сондай жағдайлар жасауымыз керек деп ойлаймын. Ол үшін ата-анасы ең бірінші сол жағдайда жұмыс жасау керек немерелерге. Сағыныш аға, енді мына өзіңіздің мына әрі жақсы маман, әрі жақсы өнерпаз ретінде енді бұл енді жеке өзіңізге сұрақ, жас болдыңыз, кәдімгі бойда қызу қан бар. Серлік жасаған кездеріңіз болды ма? Оны мен өйттім бүйттім деп айта алмаймын. Себебі ол жас кезінде оқумен арбалып жүрдік. Содан кейін оқуды бітіргеннен кейін жұмысқа кірістік. Жұмыс деген білесің ғой жауапкершілік көп. Уақыт болған жоқ. Сондықтан серлікке уақыт. Табатын адам табады ғой мен бірақ. Оны енді қазір анамына деп айту қиын. Оны былай қарағанда ойланбағанда сияқтысыз ғой. Ойлағанда қазір сол серлік жағдайын айту маған өте қиындау болып тұр. Жалпы енді қазір еліміз бойынша, Қазақстан бойынша, өңіріміз бойынша да медицина саласы өте жақсы қарқынды дамып келе жатыр. Жалпы тағы да не жетіспейді деп ойлайсыз бізге қазір? Әрі қарай жақсы дамыту үшін. Енді ол жаңағы күрделі жұмыстар жүргізілер, басқа да шаруалар жасалар, мамандарды дайындалар, оборудование бәрі де алынар тек. Ең бір қазіргі жағдайда бір жетіспейтіні кейбір мамандарға ол мына адамға қарым қатынасы. Науқаспен жылы сөйлеп, оның қарап, дұрыстап сөйлесіп, әңгімелесіп, жақсылап тұрып, ар жағында емі қалай, ол диагнозын қою да оңай емес. Бірақ жалпы сол процестің ішінде ең бір өзектісі сол жаңа дәрігердің орысша милосердие деп айтады ғой. Медбикенің мейірімділік. Сол бірінші жоспарда тұру керек. Себебі ол деген көп ауруға өте жақсы сондай эмоциялық келеді. Мысалы мен өзімнің шәкірттерім бар. Ана мамандық болып гастроэнтерологи жасап жүргенде жаңа да айттым ғой. Ана Герлах Сансаныш деген осы облысқа белгілі, республикада белгілі гастроэнтерологи. Джулия Танатон деген мен ординатор дәрігерлерімді мен соларды өзімше үйреткен болдым. Ана жас кезімде жасап жүргенде Өмірзақта гастроэнтерологи. Солдан басына келгенде науқастармен былай сөйлесейік, былай қарайық. Кейде мынандай болады. Ана дәрігердің қолынан келе алмай қалады. Қиын болады, диагноз қою қиын болады. Е болмаса емдеу де қиын болады. Ем кейде жақпайды да. Сонда кейбір адамдар қалай солай сөйлеп кетсе, ол сондай бір қанағаттанбай шығады да дәрігерден. Ал енді дәрігер барынша жасап, қолынан келсін келмесін, жақсылап тұрып, жаңағы науқаспен жақсылап тұрып сөйлессе, өте жақсылап сөйлесіп, жаңағы кішкене сабыр сақтаңыз, дұрыс болу керек, соған тырысамыз. Қазір былай болып дегенде ана
Kalay nokostardı men gördüm. Derge kaytsın en barınça özün jasap atır jasaytın. Bırak men jaqsı söylesip, ädemi söylep mağan ülken aql aytıp, süytip men çarsalt dep, artan sol dergerdi maqtap otırat. Ol degen köp äsir etet ana awrudun jazılığına, ara qara jürüstürsüne köp äsir etet. Men sol özüm şakirtlerim süytip üretken boldum. Olar meni üytip padbayt etken joq, barlığı kazır elge belgili dergerler jasap atır. Özümçe sonday tärbiyelik bağıtta solardı. Мен де бір науқас адамнан естіп едім. Ұзақ жылдар ауырған, сонда айтады. Мен больницаға, ауруханаға келгенде ең бірінші жазыла бастайтын дәрігермен келіп, дәрігер менімен келіп сөйлескенде сол кезден бастап, дәрі алмай жатып жазыла бастаймын дейді. Сонда ана сөздің әсері болып тұр ғой, солай емес пе? Енді кейбір клиникаларда мысалы есіктен кіргеннен күтіп алады да қарсы алып отырыңыз деп әңгімесі солай басталады. Уже дәрігерге жаңағы науқастың өзі уже бейімделе бастайды да, соның айтқанын тыңдап іштей сене бастайды. Іштей сене бастайды. Сол бізде жаңағы денсаулық этика дейміз ғой, сондай бізде жетіспеушілік бар. Көп жерде бар, көп мамандарда бар. Соған кішкене баса көңіл бөлу. Әрине ол абарудың алдынан қалғандарды бәрі жасалады ғой, бірақ дәрігердің өзінің шын мамандығы, шын кішіпейілділігі, адалдығы, қарым-қатынасы науқасқа деген жанашырлығы сол үстем болу керек. Мен де солай деп ойлаймын. Мысалы, қазіргі кезде, мына кейінгі кезде мынандай не шықты, әңгімелер шықты. Қазіргі кезде медицина саласын жағы несін оқу орындарын бітіргендер бұрын Гиппократ антын қабылдайтын еді ғой, соны алып тастайды деген. Гиппократтың антын алып тастайды дегенді мен естіген жоқпын, бірақ Гиппократтың антын алудың ешқандай қажеттілігі жоқ. Ант, әрине ант қабылданды. Даже мынаң бір жағында мемлекеттік мемлекеттік қызметкерлерде олар да ант беріп жатады ғой. А дәрігер ол адамның арашасы. Сондықтан ол ант берген ол дұрыс деп есептеймін. Гиппократтың анты ол атамыздан жатқан біздің тарихымыз. Сондықтан оны алып тастайды деген мен оған өз басым мен келісе алмаймын оған. Себебі дәрігер ант берді ме, сол антты бұлжытпай орындау керек. Сол жаңағы бұл жерде бұл ескіріп қалды, басқаша ант жасауымыз керек деп, бірақ енді ол қалыптасқан. Бәрі ар жағы, бәрі принципі бірдей ғой. Қалай болғанда. Қалай өзгерді, бұлай өзгерсе де ол анттың аты ант. Мағынасы бір. Ол қалай өзгерткенменде. Сондықтан ол Гиппократтың анты ол мәңгілік қалуға керек деп мен өзім есептеймін. Мысалы сол анттың ішінде не навреди деген бар ғой. Жағы. Сен емдемей ақ қой, бірақ біреуге жамасылық жасап алма. Жасап алма. Асқандырып алма деген бар ғой. Оны да дәрігер ұстану керек қой. Шынын айту керек, бізде кейбір дәрігерлерде ол анау мынау деп мен айтпай ақ қояйын. Кейбір қатыгез дәрігерлерде болады. Сонда ана науқас айтады. Мына қалай дәрігер болдыр екен, адаммен дұрыс сөйлесе алмайды. Грубо сөйлесіп тұр, дұрыс сөйлеспейді. Жақсы маман болар, бірақ адаммен дұрыс сөйлесе алмайды екен әңгімелерді естейміз ғой біз енді барлығында. Барлық уақытта біз енді сол науқастармен араласып жүргеннен кейін бір бірімізден естейміз. Даже кейде қонақта или бір жерде отырғанда мені дәрігер екенін білмесе де сөйлесіп отырған мен тыңдап отырамын, сонда айтып отырады. Ой, ана дәрігер болам, керемет дәрігер екен, жақсы сөйлесіп, жақсы қарады, қолынан келген бәрін жасады дейді. А екінші айтады, жақсы маман деп барып едім дейді. Сол ананы айтты, мынаны айтты, өзің білесің ғой, емделсең емдейсің, қоя ғой деген әңгімелерді айтты дейді. Мен бір түрлі көңілім қалды деп айтып отырады. Сонда мен отырып қарап, ішімнен ойланып отырамын. Науқасты да кішкене асқындырып жібереді ғой. Олар енді сарапшы ғой адамға, дәрігерге сарапшы олар. Жаңағы ол жаңағы жетіспейтіліктің кейбір жерлері сол деп есептеймін. Иә, оған да тәжірибемен жинайды ғой адам. Жас дәрігерлер бар мысалы, бастамай жатып тым жақсы керемет жұмыс жасап жатады мамандар. Қазір мысалы мына облыстық ауруханада, басқа ауруханаларда жас дәрігерлер келіп жатыр, жасап жатыр, тым жақсы етеді. Ал енді кейбірлерін жаңағы оларға кішкене тәрбие беру керек болады. Кейбір дәрігерлер бар кішкене аздап, мен маман болдым деп кішкене дәлеп салқалақтап сөйтіп, ондай болмайды. Олар ана басшылар уже олармен жұмыс жасау керек. Ол айқайлап ұрып жоқ емес әңгіме. Просто олармен тәрбиелік мәнде солап нету керек. Басшының міндеті тәрбиелеу керек. Әрине
қасындағы мамандары өзінің шынайы жұмыстарын жақсылап жасау керек қой енді барынша. Енді қазір мына көп қуантатыны ел бойынша, мына өлкеміз бойынша да көптеген орталықтар ашылып отыр. Мысалы, ана мен бала орталығы мысалы қандай керемет тәжірибе. Сондай мысалы ана мен бала орталығы бар. Енді осы қарт адамдар, үлкен кісілер кішкене назардан тыс қалып қойып отқан жоқ па? Сондай мысалы қарттар үйінен басқа бір медициналық жағынан үнемі қадағалауды ұстайтын сондай бір мекеме қажет емес па? Дұрыс. Себебі ол бұл мәселеде ол жақын арада қаралды. Себебі кейбір қалаларда енді әр жерде мына үлкен кісілерге, ақсақалдарға ана қарттар үйі емес, мына жаңа оңалту сияқты келіп демалады. Көп ана төсектер болады. Сылған отырады, алатын емін алады. Тіпті адаммен әңгімелеседі, жүреді, отырады сол жерде. Жаңа кітабын оқиды деген сияқты. Сондай орталықтар әр жерде бар. Біздер де сол бағытта осы әкімшілікпен сол мәселелерді көтердік. Олар да соған бейімделіп отыр. Себебі үлкен кісілерге ол керек. Тек қана қарттар үйіне апарып тастау или басқа емес. Оңалтуға құсайтын сондай. Жалпы кешенді түрде бұл мәселе шешілу керек. Ол керек. Үлкен кісіге міндетті түрде жағы көңіл бөлу керек деген сияқты. Ол міндетті түрде оны дәрі-дәрмекке емдеу емес. Ол дәрі-дәрмекті ол жаңа емханада жаңа оңалту орталықтарында алады. Ал мына жерде басқа. Мына жерде демалыс орны. Бірақ барлығы бір жерде отырады, әңгімелеседі, жүреді, отырады, тамақтарын ішеді деген сияқты. Жаңағы басқа ана кішкентай масса, басқа сондай жеңіл-желпі емдерді жасауға болады. Бірге. Жалпы енді жас мамандарға, дәрігер мамандарға қазір көңіліңіз толады ғой, көп жерден көріп. Қазір өткен көп жаңағындай медициналық орталықтарға барғанда қарасаң, дәрігерлер бәрі жас. Жаңа медициналық қызметкерлер жас, жасарған қазір. Сол осы дұрыс бағыт па негіз? Енді былай ғой. Ол қай мекемеге барады, қай жерге барған орталыққа да байланысты. Ана жерде бір жақсы коллектив болса, ұжым болса, жаңағы үйретуге бейімделген сондай үлкен жоғары мамандар болса, олар тәжірибелі, ұзақ жыл жасаған мамандар болса, сол система кіре бастайды оларда. Ал егер ол анандай кішкене наставничество ондай жоқ, әркім жаңа үлкен кісілерде жоғары білім дәрігерлерде өзім өзі анау не істеп жатыр, мына не істеп жатыр, оны сразу сабақтастық үзіліп қалады. Онда оған кішкене қиындау болады жастық. Ал кейбір мекемелерде сразу ана интернет тұрғаннан кейін резюметтен келгенде сразу бейімдейді өздеріне. Олар өзі ана тәжірибелі кісілерден үйренеді, ары қарай жұмыс соған бағыттайды. Оның психологиясы өзгереді мына емдеу саласына барғанда деп есептеймін. Ол ана ұжымға, мекемеге байланысты, соның басшыларына байланысты деп есептеймін. Ал енді өзіңіздің бойыңыздағы бір сұраққа келейін. Мысалы, сіз көп адаммен жұмыс жасайсыз, адамдармен жұмыс жасайсыз, әріптестеріңіз болсын, жоқ, пациенттер болсын, ашуға берілгішсіз ба? Ашуланшақсыз ба? Мен пациенттермен, науқастармен ашулануға маған құқым жоқ, біріншіден. Екіншіден, өзімнің аздап кішкене шапшаңдығым кейде, жаңағы айтады ғой, сол кейде бір беспокойтық етіп, жаңағы кішкене мазасызданып кететін сондай мінезді әдеттерім бар. Оны мен мойындаймын. Бар уақытта ол енді адамның бойына біткен зат, сондықтан оны түзеу өте қиын. Бірақ шама келгенше әйтеуір кішкене мына жас жақындағанда кішкене оған енді қанша өмір сүрсең сонша үйрену керек дейді. Үйрену керек дейді соны. Жалпы мазасыздыққа сол кейде болады. Өзіңіздің әріптестеріңіздің ішінде қандай қасиетті бойында, қандай қасиетті бағалайсыз жоғары? Мен тағы да айтайын, сол өзінің мамандығына берілген өте шыншыл азамат, жаңағы берілген адамгершілігі, бойы таза, сондай өзінің мамандығы берілген сондай шынайы мамандар, дәрігерлер, мен өте соларды, сол қасиеттерін бағалаймын. Дұрыс. Құрметті енді Сағыныш Көшербайұлы, бүгін хабарымызға қатысып, жақсы біраз өзіңіздің көңіліңіздегі әңгімелерді айттыңыз. Көп-көп рахмет сізге. Сіздің де уақытыңыз өте тығыз екенін білем, сонда да уақыт бөліп келіп жатсыз. Алдағы уақытта да мынау өзіңіздің кәсібіңізде де ісіңізде де абыройлы болып еңбек ете беріңіз. Әлі де халыққа жасайтын сіздің күш жігеріңіз де еңбегіңіз де бар деп есептеймін.
Kayda jürseniz aman sağ olunuz. Rahmet. Kürmetli telekörümendir, Tüngü Sırak Bağdarlamasının kezekti sanı ayaqtaldı. Aman sağ olunuzdur. Tüngü Sırak'tın janında, jaqsa әңгіме басында келесі кездескенше.